Тәрі оқушылар енді ядролық физикаға есептер шығарамыз, иә? Уақытамыз үшін мен дайын есептер тура көрсетіп сұрайын, иә? 53 дегеннің есептерін шығарамыз. Бұл есептерін бірінші көрсетейін, да? Қандай есептер екен? 53-тің бірінші есептері. Жаңнан қарағандағы есептері. Сон келесі жаңдағы есептері, да? Енді осы есептер шығарып көрейік 53-тің бір дегенде. 53-тің бір дегенде мына дейді айтпалдар. 8 сөтке ішінде радиоактивті элементтің активтілігі 4 есе азаяды. Жартылай ядролық периодын тартиды. 4 есе азаяды деген сөз ол бұрынғы бар ыдырамаған элементтің 4-тен бірі ғана қалады деген сөз. 4-тен үш ыдырап кетеді деген сөз. Сонда 4 сөтке ыдырамай қалғаны барлығының 4-тен бір бөлігі. Енді осыны формуланы жазамыз ғой, жаңа n тең n0 көбейтілген 2-нің минус t бөлінген t дәрежесі деп. n-нің орнына жазамыз, n0 бөлінген 4-ті жазамыз. n0 мен n0 кетеді, сонда мынандай көрсеткіш теңдеу шығады да. Негіздер тең болса, көрсеткіштер тоже тең болады дейміз. Сосын ол екеуін теңестіреміз. Осыдан үлкен тын тапсаң, ол кішкене t бөлінген 2 немесе 8 бөлінген 2 4 сөтке болады, иә? Бұл есебі. Келесі есебі 53-тің 5-шісі. 53-тің 5-і деген, иә, балалар. Вот бите 53-тің 5-інде ядролық реакцияны толықтырып жаз деген. Вот мынандай ядролық реакция берілгенде 7-тен 14 жаңағы азот қосылған қандай да бір белгісіз элемент, сосын одан бор деген шығады, 5-ті 11 деген изотоп және альфа бөлшек шығады, гелий 2-де 4 деген. Біз білеміз, балалар, ол теңдеудің тіпті жай жабай тілмен айтсақ, астындағы сандардың қосындысы өзара тең болады, үстіндегі сандардың қосындысы өзара тең болады. Немесе теңдеудің сол жағынан оң жағындағы заряд сандар тең болады, қосындылары сол жағындағы мен оң жағындағы масса сандар немесе адар тең болады. Енді осыны теңдеу құрамыз, 5-ге 2-ні қосамыз, ол 7-ге 2-сті қосқанға тең немесе 5-ке 2-ні қосып, одан 7-ні азайтамыз, 0 болады, сонда значит, жердегі элементтің жаңағы зарядтық саны ол Z-ні үлгі тең болады. Енді адарын 11-ге 4-ті қосамыз, 15, одан 14-ті азайтамыз, 1 болады. Сонда ол жаңағы бір элементтің заряд саны үлгі тең, масса саны 1-ге тең, 0-де 1 дегеніміз ол нейтрон, да? Сондықтан енді реакцияны қайтадан бүйтіп жазуға болады. Жаңағы сұрау белгісінің орнына нейтронды қоямыз, тексереміз, 7-ге 0-ді құра, 5-ге 2-ні қосқанға тең болады, 14-ке 1, 15, 11-ге 1, 4-ті қоссаң, 15 шығады, сондықтан ол шығып тұр, да? Так, келесі есебіміз, балалар, 53-тің 7-шісі деген, да? 53-тің 7-сінде былай дейді, вот. Алюминийдің изотоп берілген 13-те 27 алюминий ядросының байланыс энергиясын тап деген. Протон, нейтрон, сосын алюминий ядросының ядролық массасы берілген, барлығы масса атомдық бірлікте берілген, иә. Сосын ең негізгісі мынадан байқаймыз, иә, міне. Мынадан ең алдымен байқаймыз, 13 протоны бар и 14 нейтроны бар, иә. Сонда бірінші не істейміз жаңағы, міне. Мынау болғанда барлық протондардың массасы, барлық нейтрондардың массасы екеуінің қосындысынан осылардан пайда болған ядроның массасын азайтамыз, ол кіші болады, иә. 13 протонның санын 1 протонның массасымен көбейтеміз, 13, 14 нейтронның санын 1 нейтронның массасымен көбейтеміз, одан азайтамыз, жаңағы ядроның массасын азайтамыз, содан шыққан санын 931 мегаэлектрон вольтқа көбейтеміз. Сонда шығып жатыр бізде 219 мегаэлектрон вольт деген шығады екен, иә. Сонда бізде мына жердегі нені анықтайық, жаңағы ядроның құрамын. Мұнда 27 нуклон бар, оның 13 протон, 14 нейтрон деген сөз. Көрмей жерден үші дәлелденіп тұр, что ядродың. Мысалы, біз жай күнделік тұрмыста, мысалы, 1 килограмм қантқа, 1 килограмм күріш екеуін қоссақ, 2 килограмм болады ғой, қосындысы. Ал мына жерде ондай болмай тұр, ол жаңа 1 килограмм бірдеме грамм болып қалады, иә. Өте аз мөлшерде разница шығады, көріпсіз ба? Бірақ оны көбейткенде с квадрат дегеніміз 3. Тің квадрат 9 көбейтілген, оның 16 дәрежесімен көбейткенде ол өте үлкен сан болды. Көрдіңіз бе? Сонда осы жаңағы байланыс энергия деген жаңағы ядроны как ядро деп өзіміз күнделікті тұрмыста қолданамыз ғой, сөзді как ядро деген.
сонда өте сплошенный как ядро деген иә сонда осында колоссальный осында жаңағы энергия ұстап тұрады ғой көрдіңіз бе сонда егінді қайтып осы ядроны бөлетін болсаң қандай бір күштің көмегімен онда жаңағындай ұстап тұрған энергия сыртқа бөлініп шығады деген сонда атом энергиясының өте үлкен болатын көп болатын себебі сол өте көп энергия бөлінеді еще әртүрлі радиоактив сәулелер бөлінеді альфа бетта гамма вот сондай болады екен көрдіңіз бе сондықтан келесі есепті шығарып қойып 53-тің 10-ы деген да 53-тің 10-ы деген бүйтіп айтады ядролық реакцияның энергетикалық есептеуін жаса және осы реакция кезінде энергия бөлінетін немесе жұтылатынын анықта дейді вот мына жақта литийдің изотопы беріліп тұр солай ма міне литийдің изотопы литий 3-6 қосамыз оған неменеге мынау дейтрий деп айтады иә егер H1-1 десе ол протон немесе сутек атомының ядросы 2 болса дейтрий 3 болса тритий деген сутегі ядросының изотоптары ғой сонда не шығады екен сонда 2 альфа бөлшек шығады екен иә осыдан енді энергия бөліне ме жоқ әлде жұтыла ма дегенді байқаймыз вот ошын қайтеміз вот до и после деп немесе әсерлесудің алдында және соңғыда әсерлесудің алдындағы әрқайсысының байланыс энергияларын тауып олардың қосындысы әсерден кейінгіден көп болса қайтеді онда егер мына жағында көп болса онда ол энергия қайтеді ол сыртқа бөлініп шығады дейсіз иә ал егер әсерлескеннен кейін пайда болған продукцияның байланыс энергиясы мына екеуінің қосындысынан көп болатын болса онда наоборот оны сырттан алу керек онда ол жұтылады дейміз көрдің бе мына жақ байланыс энергияның мына жағынан көп болса ол бөлінеді ал керісінше мына жағының байланыс энергиясы мынадан көп болса ол онда жұтылады дейміз сондықтан біз оны қайтеміз оны жаңағы алдыңғы есептерге ұқсап есептейміз бізде вот протон нейтрондардың жаңағы массалары бізде белгілі да и мына жерде әрқайсысының мысалы литийдің сутегінің альфа бөлшектің жаңағы ядросының недері масса атомдық бірлікпен берілген массалар белгілі дейміз иә сол бойынша енді біз не істейміз есептейміз жаңағы бірінші литийдің байланыс энергиясын есептейміз 3 протон 3 нейтрон бар одан ядроның массасын азайтамыз да 30.6 мегаэлектрон болды одан кейін жаңағы дейтрийдікін есептейміз 1 протон 1 нейтрон бар одан ядроның массасын азайтып 931 оны көбейтеміз міне 1.7689 мегаэлектрон болды одан кейін 2 альфа бөлініп тұр ғой келесі жағында оң жағындағы екеуінің да оң жағындағы екеуінің есептеп көрейік міне екімен көбейтеміз 2 мына жерде 2 протон 2 нейтрон бар жеке жеке екеуін қосып екімен көбейтеміз одан ядроның массасын азайтамыз 931-ге көбейтеміз 3-2 бөлеміз сонда ол көп шығып тұр иә 54 шығып тұр 54 74 28 деп жаңа алдындағы реакцияның әсерінің алдындағы екеуінің қосындысы әрине ол кіші болып тұр 54-тен да значит ол қайтеді екен ол энергия көп значит ол энергияны жұтады дейміз сонда энергия жұтылады қанша энергия жұтылады десе мына екеуінің айырмасын табу керек иә осылай энергия жұтылады бөлінеді деген сонда осылай ажыратуға болады кейде просто бүйтіп те айтады иә жаңағы екі ненің энергияның шығымын тап деп айтады мына міне мысалы мына ұқсап тұрса мынандай энергия реакция тұрса иә энергияның шығымын тап деген сонда сен қайтесің осыда әрқайсысының жеке жеке байланыс энергияларын тауып аласың мысалы мына жерде тағы да бір элемент болуы мүмкін содан кейін мына жағындағының байланыс энергияларын өзара қосамыз мына жағының байланыс энергияларын өзара қосамыз екеуі тең болмайды ол разница обязательно шығады сол разница ол энергияның шығымы деп аталады жұтылады и бөлінеді оны сұрамайды просто энергияның шығымы тап деп айтуы мүмкін түсінікті ма ну енді келесі есебіміз 53-тің 14 деген есеп иә 53-тің 14-інде бүйтіп айтатын қуаты 5 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі ватт атом электростанциясы бір жылда уран 235 изотопының 965 килограммын жұмсайды дейді уранның бір ядросы ыдырағанда 200 мегаэлектрон вольт энергия бөлінеді станцияның пайдалесір коэффициентін тап деген бұл есепке жауабы теріс белгіленіп 32 деп негізі жауап бізде 20 шығып тұр иә қалай істейміз ну әрине уран жаңағы уран мынау грубо говоря уран жанады реакцияға түседі да осы кезде оның бөлінген энергиясының барлығы ол жаңағы
Ол станцияның қуатына кетпей, станция может это жылу электр станциясы болуы мүмкін, это электр станциясы болуы мүмкін, соның мысалы қуатына толығымен кетпейді. Біраз бөлігі тыс басқа жаққа кетеді. Осыны есепке алу үшін пайдалы коэффициентті қолданады. Сондықтан біз қайтеміз, бірінші станцияның қуатын жаңағы уақытқа көбейтеміз, уақытымыз бір жыл ғой, оны секундқа айналдырамыз, естественно, да, ол пайдалы жұмыс болады. Сосын кейін уран реакцияға түскендегі бөлінген энергиясын ол толық болады. Сонда біз қайтеміз, уранның жаңа 965-інде қанша атомы бар екенін тауып аламыз, сосын кейін бір атом бөлінгендегі энергиясын көбейтеміз, сонда толық энергиясы шығады, иә. Мына жерде мынау зат мөлшері бойынша табамыз, эмге қатынас, эннің энаға қатынас деп. Осыдан эн табатын болсаң, эм эна бөлесің мольдік массасына 965 килограмм жерде Авогадро саны 6 көбейтілген оның 23 дәрежесі деген бөлесің, оны жаңағы уран изотопының мольдік массасын килограммен алынған, сонда мынандай шығады екен, 24 16 оның 26 дәрежесі деп. Енді оған оны сен жаңағы біреу бөлінгендегі энергиямен еще оны жолға айналдырамыз, 1.16 оны мен соның 9 дәрежесін көбейтеміз, үстіндегі қуаты, мына қуаты берілген, оның уақыты 365 күн, әр күнде 24 сағат тұр, 1 сағат 3600 секунд тұр, осымен көбейтіп келгенде мынандай сан шығады екен, иә, 230 көбейте соны минус 5 дәрежесі, то есть мынау болады бізде 0.02 немесе 20% болады деген сөз, иә балалар. Мынау осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңа көп рахмет, сау, саламатта болыңдар.